Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Алдағы 5 минутта қозғалатын негізгі тақырыптар. Көп қырлы робот құрастыру саласы, хатшы мен жүк тиеуші Токио көрмесінен жаңалық. Үжді саласындағы революция сканердің жаңа буыны. Робот құрылысы саласында арагідық жаңа өнімнің тұсау кесері өткізіліп тұрады. Мәселен, халықаралық ғарыш станциясына ұшырылған Кироба роботы ерекше назар аударуға тұрарлық. Алайда құрастырушылар осымен шектеліп қалмаған. Оны Токиода ұйымдастырылған халықаралық құлсерік көрмесінен аңғаруға болады. Мұнда келушілер назарына заманауи өнімдердің түр-түрі, атап айтсақ, өндірістік роботтар мен үй ішіндегі электронды көмекшілер ұсынылған. Биыл көрме 20 жылдығын атап өтуде. Осыған орай шарада 300 компанияның өкілдері бас қосты. Өндірушілер робот құрастыру саласындағы жетістіктерін паш етіп, машиналар болашақта адам өмірінде үлкен рөл атқаратынына сенетіндерін айтады. Жапондық инженерлер әдеттегідей техникалық прогрестің бел ортасында. Олар өнімдердің сыртқа келбетін мультфильм кейіпкерлеріне ұқсатып жасаған. Мәселен, мына роботты алайық. Бет әлпетінде ешқандай мән-мағынасы болмағанына қарамастан, келушілердің көңілін көтеруде таптырмас тәсіл. Еуропалық робот құрастырушылар Мао деп аталатын франциялық өнімді ұсынды. Ол туралы осыдан 9 жыл бұрын белгілі болған. Машинаның сыртқы келбеті тартымды болғандықтан, ол адамның нағыз досы атануына мүмкіндік бар. 4-ші буындағы мына үлгінің әлем бойынша 3000 данасы сатылды. Бағасы 16000 долларды құрайды. Нао 19 тілді меңгерген, тіпті құлсерікті білім саласында пайдалануға болады. Алайда құрастырушылар роботты бестселлерге айналдырамыз дейді. Осылайша атақты Айбо итінің жетістігін бағындыруды көздейді. Хатшы робот – бұлда келушілердің назарын аударту үшін жасалған өнім. Android өзіне жүктелген міндетті абыроймен атқарады. Мәселен, қағазды бір нүктеден екінші нүктеге апаруда жақсы көмекші. Сондай-ақ көрмеге V-Stone секілді шағын өндірушілердің қатысуы қуанарлық жағдай. Компания кез келген тұтынушы үшін роботты қол жетімді қылуды көздейді. Мәселен, мына гуманоидтардың бағасы 30 доллардан аспайды. Кеспе дайындауда жақсы көмекші. Фирманың негізін қалаушы оны көңіл көтеру мақсатында жасап, тамақ өндірісіне сыйға тартты. Соңғылары оны қатарларына қуана қабылдаған. Енді роботты лотерейден ұтып алуға болады. Біздің мақсатымыз робот құрылысында негізгі технологияны пайдалана отырып, өнімді шағын, қолжетімді және қарапайым етіп жасап шығару. Кейбір пайдаланушы аталған туындыны ойыншық ретінде қабылдайды. Бірақ көмекші робот болашақта әрбір үйде болатынына сенемін. Көрмеге қатысушылардың жоспары айқын, ал Жапония, оның ішінде Токио, робот өнімдерінің отаны болып табылады. Мұнда тіпті әлемнің басқа нүктелерінен кейбір өнімдер жеткізілуде. Олар технология дамуын ескере отырып, жаңалықтың бел ортасында болуды көздейді. Техно әлем жаңалықтарына шолу жасасақ. Тегін Photoshop Express өте қолайлы. Adobe компаниясы Photoshop Express тегін сурет редакторының арнайы үлгісін жасап шығарды. Бағдарлама Windows 8.1 операциялық жүйесіне бейімделген, ал 2 гигабайтты құрайтын жедел жады өнімнің кемшілігі болып табылады. Иілгіш энергетика. Нью-Джерсидің технологиялық университеті иілетін аккумулятор шығарған. Көміртек нано тетігінен жасалған батарея сіріңкенің қорабындай ақ. Қажет болған жағдайда өнімді еденнің үстіне төсеуге болады. Ал қуат құрылғысын өндіру өте қарапайым жолмен жүзеге асатынын айту керек. Ал осындай қарапайым үжді сканерлер бағасы бойынша көш ілгері тұр. Өнімнің бір данасы үшін құрастырушылар 25 000 ақш долларын сұрайды. MakerBot компаниясы технологияны арзандату бағытында біраз шара атқарды. Алайда олар шығарған шағын құрылғының мүмкіндігі шектелген. Мысалы, сканерленетін объектінің көлемі 20 сантиметрден аспауы тиіс. Бағасы 1400 долларды құрайды. Ал Sense 3D компаниясының мамандары аталған саладағы жағдайды өзгертуге бел буды. Нәтижесінде бағасы 60 000 теңге болатын сканер дүниеге келді. Құрылғы көлемді объектілердің көшірмесін жасап, оны сапалы шығаруға ерекше мән береді. Девайсты міндетті түрде Windows құрылғыға қосу оның кемшілігі болып табылады. Немесе бұл ретте Microsoft Surface планшеті қажет. Алайда сканер ұсынған мүмкіндікті ескеретін болсақ, аталған кемшілікке көз жұма қарауға болады. Әзірге осы, Пронет бағдарламасын тамашаладыңыздар. Сондай ақ әрбір шығарылым 24KZ сайтында жарияланады. Онлайнда бірге болайық ағайын.